Ауру жасталғамай, төңірде коронавирус жұқтырғандарды көбейіп барады. Өткен аймен салыстырғанда сырқаттанғандар сана 3,5 есеге артқан. Соңғы тәулікте 123 адам ауруханаға жатқызылды. Қазір стационарда барлығы 883 науқас ем алып жатыр. Ауруханадағы төсек орын жүктемесі 54,8% құрайды. Яғни емдеу мекемелерінің жартысы толы. Жансақтау бөлімінде жатқан 24 науқастың 4-і жасанды желдету аппаратына қосылған. Бүгінде ауыр жағдайдағы науқастар олар модульді ауруханада және кардиоорталықта орналасқан. Бүгінде модульді аурухананың жүктемесі 200 төсек орында 186 адам ем қабылдап жатыр. Кардиоорталықта 34 адам. Сонымен қоса облыстық балалар ауруханасы және де жүкті әйелдерге жеке арналған акушерлік инфекциялық госпиталь ашылған. Сонымен қоса бірінші қалалық ауруханасының жаңағы бұрынғы хоспистің жаңағы ғимаратында да осы инфекциялық төсек орын ашылған. Және де сәйкесінше осы Екібастұз бен Ақсу қалаларында осы инфекциялық төсек орындармен қамтылған. Бүгінде індетке шалдыққан 450 жүкті әйел дәрігерлер бақылауында, оның 85-і стационарда ем алып жатыр. Балалардың статистикасына тоқталатын болсақ, жалпы емдеуде 397 бала ем қабылдап жатыр, стационарлық емдеуде 133 бала және қалғаны осы амбулаториялық емдеуде ем қабылдап жатыр. Жүкті әйелдер мен балалардың статистикасына тоқталатын болсақ, осы категорияда аурушаңдықтың өскенін жаңағы байқауға болады. Павлодар облысында коронавирустың қауіпті омикрон штамы ресми тіркелген жоқ, бірақ ауру жұқтырған адамдар санының күрт өсуін дәрігерлер осы штаммен байланыстырып отыр. Қазір талдау нәтижелері зерттелуде. Өте күрделі, бір күнде, бір-екі күнде істелінбейді. Минимум 2-4 аптада дайын болады. Өте күрделі тест ол. Сонымен қатар Павлодар облысында вакцинаның екі компонентін 339944 адам салдырған. Ал Pfizer екпесін 4862 жасөспірім, 228 жүкті әйел мен 1976 бала емізетін ана алды. Сондай-ақ өңірдің 65 мыңға жуық тұрғыны ревакцинациядан өткен. Айыл Мұрахымжанова, ЕРТС ақпарат.